Ассаламу алейкум, ағайындар, қалайсыздар? Көптен бері қосылмадым. Яғни бүгінгі тақырыбымыз вообще Европада қандай жағдайлар болып жатыр. Жалпы бүгін бір жаңалықтың бірі ол біздің компанияда айлық түсті. Официальный түрде, яғни бізде планшеттер болады, осы планшетке информация келді. Айлық жөнінде, яғни 8%-ға түсті деді, яғни біздің айлықтарымыз, менің айлығым лично осы енді Global Transport-ға келген кезде 2700 еді, сол 8%-сы где-то бір 2,5%-ға түсіп қалды. Сол айлықтарымыз әркімдікі әртүрлі, енді ол опытына байланысты, яғни әркімнің қалай істеп отқан уақытына байланысты. Менікі жалпы осы қазір 2,5%-ға түсіп қалды. Сондай үлкен жаңалықтар. Оның басты себебі, яғни басты себебі не деп ойлайсыздар? Басты себебі ол әрине қазір Европада фрахтылар, яғни жүктің бағасы, яғни төленетін бағасы сол өте күрт төмен түсіп кеткен. Жалпы бұл Европада емес, бұл енді Америкада да сондай болып жатыр деп естіп отырмыз. Енді видеолары, жалпы таныс адамдар бар. Сондай дальнобойщиктерден сұрайсың, көпсі сол груздың бағалары түсіп кеткен, яғни жүктің бағасы, төлейтін бағасы. Сосын сондықтан да сол жүктің бағасы түскендіктен фирманың да табысы азаяды. Жалпы бұл біздің компанияда емес, бүкіл көп компанияларда осындай жағдай көп тап болып жатыр. Яғни жүктің бағасы түсіп кеткен, соның әсерінен айлықтар да түсіп жатыр. Енді бұл пока уақытыншалық мынандай не құбылыс болады дейді, енді оны көріп жатамыз. Енді жалпы бастықтармен сөйлеп, мен де сөзім ойлағам, сол егер бізде мынандай базаға тартпайды, яғни алдыңғы істеген фирмам, яғни алдыңғы Техтранс деген істеген фирмам, ол каждый 45-те, яғни 2 күндік демалыста Чехияға базаға барып тұратын. Саған мына жерде 2700 айлығына қызығып келгенмін негізі сол Чехияда. Бірақ біздің Кегельман, яғни Кегельман деген мына Global Transport, мына фирма базаға тартпайды. В основном осы не, ну, қай жерде қаламыз. Мысалға мен қазір Германиядамын, 45 жасап отырмын. Германияның паркингінде алтының бойында, и сондықтан да бұлар базаға тартпайды. Қай жерде қаласың, сондай ғой, неге береді. И сондықтан сол ақшасына қызығып келіп едік. Қазір ақшасы бәрі бірдей болып тұр, енді 2,5%-ға түсіп қалды. Жалпы сондай жаңалықтар болып тұр. Европада вообще жалпы енді ақшалар сәл түсті, баса аса өзгеріс жоқ. Жалпы сол баяғы бұрынша енді бағалар жалпы барлық жерде болып отқан не ғой, бұл экономикада сол бәріне әсер етіп жатыр. Бізде сол айлықтар сәл түскені болса кішкене настроение түсті, но енді жалпы не істейміз. Басқа да бір варианттар бар, енді автобусға көрсем ба деген, может істеп көрсем ба. Бір жағынан ұнайды, бір жағынан ақшасы қызықтырады, но бірақ жалпы өзі жұмысы ұнамайды маған. Өйткені себебі автобустың минустары ол кабинасы тар, тек ақшасы не ғана демесеңіз, но бірақ ол жерде и не де көп, жауапкершілік те көп, яғни ответственность, жауапкершіліктер өте көп. Бірінші ол сіз сырып алмауыңыз керек, не қылмауыңыз керек. Егер сырып алсаңыз, сіздің ақшаңыздан ұсталынады. Сондықтан да сондай минустары бар. Енді плюстері де бар шығар, білмеймін ғой. Жалпы ол не де істемегенсем, мен шторкада істеймін, яғни менде плахта, ну то есть тентованный не, сондықтан да мен бұл машинаның қырсырын білемін. Қалған нелерді мен білмеймін. Рефтада, ну рефтарда бар, но бірақ енді рефтің айлықтары бірдей, жалпы бізбен аса айырмашылығы жоқ. Оның қасында шторка жақсы шығар деп ойлаймын өз ойым. Сондай ағайындар, сол жалпы кішкене бөлісейін дегенім осы біздегі Еуропадағы үлкен жаңалық. Сол енді кішкене айлық түскені болып тұр. Ну айлық түсіп кішкене сол неге көңіл кішкене настроение түсіп кетті. Енді ол уже түскеніне бір ай болды осы негізі. Бірақ негізі мартта негізі оны объявлять еткен, негізі айтқан планшеттерге, но бірақ бізге апрель айынан бастап не алады деген, но бірақ бізде уже март айынан бастап, уже март айлығынан бастап уже сондай түсіріп тастады. Енді көреміз, енді может бір өзгерістер болса қысқа қарай
көтеріле ма көтерілмей ма енді ол белгісіз. Но жалпы енді негізі бұл өткен жылғы жазға қарағанда жалпы биылғы не вообще слабо болып тұрған сияқты. Өткен грузары өткен жылда наоборот көтеріп еді көп фирмалар айлықты, а қазір наоборот түсіріп жатыр. Енді может мына рынок дей ма маркет дейді сол түсіп жатқан сияқты. Енді уақыт көрсетеді, енді көреміз жалпы ары қарай не болатынын. Европада бірақ көп фирмалар айлығы түсті жалпы. Сондай ағайындар, егер бұл тағы да бір жаңалықтар болса, алла бұйырса байланысқа шығамыз. Жақсы, сау болыңыздар.